Шаптырып, дәстүрдің атасының мақтан біліп, келе жатыр құдалар қыр басынан. Қуанышқа ортақ боп, сақ-сақ күліп. Ұлы қызы бар кісі құда болып қауышар деп, бүгін құда болып келіп жатқан, жүрегі егіз, тілегі теңіз болған құдаларымызды қошеметпен қарсы алайық, ағайын! Құдалар келді, қарсы алып жүгір, ағайын. Гүлменен әнге ораңдар бүкіл маңайын. Алдынан шықсын аналар мен аталар, аңқырау шалған самайын. Я, ағайын, ортамызға жаңа құдаларымыз келді. Жастарымыз бүгін тереземіз тең деп қосылса, не дұрыс бар? Ендеше төскейде малымыз қосылсын, сырласып жанымыз қосылсын, досымыз сүйсініп, дұшпанымыз жаңылсын. Егіз арна қосылды, аяғы теңіз болғай. Бауда ойнаған екі құлыншағымыз бір ноқтаға бас сұқты, аяғы сегіз болғай. Құдалар, ендеше мына жерде тұрған біздің абысындарымызға өздеріңіздің көрімдіктеріңізді беріп, мына арқанды алып тастайық. Айта берейік, ешкім көрген жоқ қой. Ой, бәрекелді! Мінекей, арқанды алып тастаңыздар. Бәрекелді! Шашу шашыңыздар, ағайын, абысындар, шашу шашыңыздар. Құдалар, төрге шыққандарыңыз құтты болсын! Қуаныш құтты болсын, ағайын! Ду қол шапалақ!